Сбербанкте депозит ашта автокөлік ұтып ал. Үстіміздегі жылдың 10-шы шілдесіне дейін тұрғындар аталған банктың кез келген бөлімшесінде 100 000 теңгенің депозитін ашып, ұтыс ойына қатыса алады. Осылайша темір тұлпар кілтін иемденуге бір қадам жақындай түспек. Ұтысқа кімдер қатыса алады? Талаптары қандай? Ол туралы толығырақ тілшіміз тарқатсын. Сбербанкте депозит ашты автокөлік ұтып ал акциясы үстіміздегі жылдың 10 сәуірінде басталған еді. Шараға кез келген адам қатыса алады. Тек ол үшін банктегі қалаған бөлімшеге келіп, басқар және көбейт депозиттерінің бірін ашуға жет. Мәселен, басқар депозитінің мерзімін клиенттер 6, 12 және 36 айға дейін таңдай алады. Если говорить о преимуществах вклада. Басқар депозитінде өз ақшаңызды салудың ең қолайлы талаптары көрсетілген. Оған қоса банк тұтынушысы сияқы мөлшерін таңдау мүмкіндігіне ие болып, депозиттің мерзімін бірнеше рет шектеусіз автоматты түрде ұзарта алады. Тиімді мөлшерлемесі 1,5%-дан 10,5%-ға дейін. Ал көбейт депозитін 3 жылға ашуға болады. Тиімділігі сол, салымшы ешбір шектеусіз қаражатын кез келген уақытта толтыра алады. Дегенмен одан ақшаны арасында алып отыру қарастырылмаған. Вкладчик, ставший көбейт депозитін ашқан жағдайда да салым мерзімін бірнеше рет шектеусіз автоматты түрде ұзартуға мүмкіндік бар. Бастапқы жарнаның ең төменгі сомасы 15 000 теңгені құрайды. Тиімді мөлшерлемесі 2,5%-дан 10,5%-ға дейін. Айта кеткен жөн, аталған акция Сбербанктің еліміздің өзге аймақтарында орналасқан филиалдарының барлығында өтуде. Ұтыс иегерлері Алматы қаласындағы бас кеңседе шілденің бірі күні компьютер көмегімен анықталмақ. Сбербанк акционерлік қоғамы бұған дейін де тұрғындар арасында тұрмыстық техника мен ақшалай ұтыс ойындарын өткізген еді. Банк жыл соңына таман клиенттеріне арнап тағы бір акцияны ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Бақыт Садуақасов, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.